Ақтөбеге жұмыс сапармен мәдениет және спорт министрі Дәурен Абаев келді. Ол өңірдегі мәдениет және спорт нысандарының құрылысымен танысты. Сондай-ақ Қобда ауданында болып тарихи мұраларды аралады. Ең алдымен Ломоносов атындағы орталық қалалық кітапхананы аралаған министрге мекеменің материалды техникалық базасы таныстырылды. Кейін мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған дене шынықтыру, сауықтыру кешенінің құрылысын көрді. Айта кету керек, мұндай бірегей нысан Ақтөбеде алғаш рет бой көтеріп жатыр. Стандартқа сәйкестендірілген, біз Ақтөбеде Астанада бар, бірақ Астанада шамалы басқаша алады. Оның өзінің стандарттары бар ма? Ешкі стандарт. Есть. И помимо этого у нас сейчас будет стадион же открытый, метровый. Да, с тактильной дорожкой 100-метровой, то есть это полностью легкая атлетика, также Москва. Одан соң Қобда аудандағы республикалық маңызға ие Абат Байтақ кесенесіне барды. Мұнда орта ғасырға жататын қорымдар орналасқан. Сондай-ақ батырлар мекенінен шыққан мерген қыз Әлия Молдағұлова туған Бұлақ ауылына соғып ерлікке тағзым етті. Ескерткіш бюстке гүл қойды. Әлия атындағы музейді де көрді. Сонда бұл жерде музей болған ба? Мұржай сонда. Соның несінде? Әлия патриоттық тәрбие беру облыстық орталығы ашылды. Қазір бұл мекеменің бір ерекшелігі, бұның ішінде спорт залы бар, оқу залы бар, музейі бар, және жастардың демалатын. Жан жақты қамтиды. Құрметті қонақтарымыздың қолтаңбалары мына жерде. Сапар соңында мәдениет және спорт министрі құрметті қонақтар журналына өз қолтаңбасын қалдырды. Жансая Абдикарым, Ержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.